Арнайы комиссия Павлодар облысында дала өртінен қырылған мал мәселесін зерттеуге кірісті. Шығынның өтелу өтелмеуі соның қорытындысы шыққанда қабылданады. Ресми есеп бойынша 83 қой ешкі өртеніп кеткен, күйік шалғандар тағы бар. Шаруалар қалай болғанда да мал шығынын өтеуді талап етуде. Еске сала кетсек, оқыс оқиға Екібастұз өңіріндегі Марғұлан ауылы мен Қарағанды облысы шекарасында болды. Дала өрт салдарынан ұсақ мал қырылды. Әзірге ауыл тұрғындарына келтірілген залалды өтеу үшін ірі кәсіпорындар тарапынан материалды қолдау көрсету мәселесі қарастырылуда. Біздің талабымыз инсолы жалпы өлген малды қайтып орнына бізге көмектесіп, үкімет көмектесіп қайтып орнына қойып берсе. 17 миллионнан асып кетсе, сіздерге онда орнына қоямыз дейді. 17 миллионға сіздердің малдарыңыз, шығындарыңыз жетпейді екен, оны біз білмейміз. Гарантия жоқ, төлеу төлемеу дегенді біз білмейміз. Деп кетті. Әрине назардан қалмайды. Енді комиссия шешеді ғой оны өзі. Өзі қандай көмек болады, қандай қаражат бөлінеді. Аса қауіпті жұқпалы ауру болғанда оны біз қайтарамыз. Бюджеттен ақша бөлініп қайтарылады. Ал мынадай енді өртке астына қалғандардың қазір енді әрине көмек болады, бірақ қандай көмек болады енді? Бәрібір ол көмек болады деп ойлаймын.